қаңтардың 24-ті күнгі кешкі ақшам жүргеннен кейін хабар жерлеймін. Бисмиллахиррахманиррахим. Англия әлде Ұлыбритания ма осы екі мемлекеттің әйтеуір туын көрсетті. Мұз болып қатып қалыпты. Сол мемлекеттерде түбі қатты аяз болып сынаққа ұшырайды ма деп түсіндім. Сосын бұрын индейцтер бар еді ғой, тайпамен өмір сүретін. Бар ғой бар қазірде Америкада. Иә, солардың түрлі түсті белгілері бар. Матасын көрсетті, қызыл ту секілді бекке қарай көтеріліп бара жатыр екен. Солар түбі көбейіп қайтадан мемлекет болып қалыптасады ма, немесе әлде олар бірігіп бәрі рухани оянады ма? Сондай олар үшін жақсы белгі деп түсіндім. Сосын мұзды суда жүзіп келе жатқан үлкен кеме ресейдікі болу керек. Бірден емес соқты қысып қалды ма, асығып жағаға қарай жүзіп келе жатыр екен, зақым алып бірнеше адам мерт болған сияқты. Сосын басқаларына басқа көмек, медициналық көмек керек болып жатыр ма, сол жаңағы жағаға қарай тоқтайын деп атқан көріністі көрдім. Мұз жарыс кемелері ғой. Су кеме кәдімгі ішінде адамдары бар кеме. Сосын бір Хорватия туралы бір ақпарат келді, бірақ ол анық болмады. Ол жақта да осындай кемемен байланысты сынақ бар ма деп анық қала алмадым. Сосын кеңістікте алтын моншақтар секілді көп моншақтар қозғалып жүрді. Бәрі мынандай шағын-шағын екен, ортасында үлкен алтын моншақ, жан жағында ұсақтары. Енді олардың араларын қосқанда бір бірімен күрделі бір геометриялық фигура шығады. Солардың арасында жұқа алтын түстес жіптер бір моншақтан екінші моншаққа жалғанып қозғалып жаңағы моншақтар билеп тұрды. Сосын жоғарғы үлкен моншаққа келіп жіптер сәуле секілді түйіседі екен. Сосын соның тұсында, үлкен моншақтың тұсында қазақтың шаңырағы секілді сәуле пайда болып жан жаққа тарап шашырап тұр екен. Осындай көрініс болды. 5-6 секунд көрсетті. Жағажайларда, сосын теңіздің жағалауында үлкен толқындар тұрып, жағадағы кісілерге біраз теңіздерді бір апат болады екен, сондай су шайып қауіп төндіреді екен. Сосын ана Қытайдағы сағынада ойнайтын айдаһар таяқшаға өліп ап бүйтіп ары беріп ойнатады ғой. Сол айдаһардың басы адамның қаңқа сүйегі болып өзгерді. Сондай үлкен бір апат болғай тұрған сияқты ол жақта. Сосын адамның төрт адамның басы, бірақ та ана алдыңғы бет пішін жағы мен арт жақты бүйтіп бөліп тұрды. Төрт адамның беті бір адам болып солай өзгерді. Төрт бастан бір бас шықты сондай. Ол да бір белгі. Ал кеш жарық. Бүгін алыста тұрып бұрышта намаз оқып жатқан адамды көрсетті. Ол ер адам оқып жатқан кезде біресе ол жануарға айналып кетеді, біресе біртүрлі, енді әртүрлі кейіпте болды. Сонда сұрағанда намаз оқушылар, оқып жүргендер ниетіне сол бойысыну дейді ғой, сондай жоқ, сол толық намазға болмай сынағы болады. Соны көрсетті, ана адамның ниетіне қарап береді Алла дейді ғой. Дұрыс дұғаны да жасап білмей, сондай жаңағы киімі түгел емес па, енді ниеті басқа емес па, сондай енді біртүрлі көрініс. Бұл жерде ниет емес, бұл жерде мына намаз орындау арқылы намаз оқу керек. Иә, бойысынады. Қазір не істейді, жас балаға дейін бәрі намаз оқиды, ал намаз орындау деген ол отанға қызметсен, бала болса әке шешеңе сол жақсылық жасау, сол ана өзің адамдықпен өмір сүру керек та. Ал адамдығың жоқ болса, мас кезінде намазға жоламаңдар. Оны айтқан ана жастар менен әйелдер мастыққа тән деген. Яғни сондай не болса соны сөйлеп жүріп, ол намаз оқу деген ол болмайды. Намаз оқу деген үлкен жауапкершілік болу керек. Қазақтың намаз сондай болған ғой. Сен сөйтіп өйтіп намаз оқып өзіңді өзің алдағанша, онан да сен ана бейнет ет еңбек ет, ол әрі міне ана хайуандығыңды тәрбиелеп. Иә, сөйтеді дана тұрады, боқтайды, неше түрлі сөз айтады, үлкеннің жағасын алып сөйтіп өйтеді, мен намаз оқимын. Міне осыны
осындай сынақ келіп жатыр. Сол намаз оқу үшін толық бойысыну керек деген сондай келді. Сосын қалың ағаш үстінде биіктен екі ұшақтың ұшып кетіп баратқаны, сосын көк бір нәрсе шашып баратыр артынан. Сол теңізге жақындаған кезде шашпай қалды да, өздерінде жоқ болып кетті, сондай көрініс болды. Сосын біздің Қазақстан жерін көрсетті. Енді қай жер екенін анық алмай қалдым. Мылтығасынғандар сосын көлікте кетіп бара жатыр. Олар да мылтығасын алған жарысып екі-үшеуі кетіп бара жатыр, бірақ олар өздерін-өздері жарысып жатыр, сондай бір жарысып жатыр, сондай көрініс болды. Онда бір сондай қарыз жақты қарасына аңшылар ма әлде сол кешегілеріме қатысыпалар ма? Бисмиллахиррахманиррахим. Асақам құр, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бірінші көрген көріністе қара ақ жолақ сондай жерге түсіп тұрды. Бояу болды сондай. Сол перде сияқты. Сол үстінен қызыл нұр түскен кезде жаңағы түстердің бәрі қоңырға айналды сондай көріністе. Содан кейін көрген көрініс жер бауырлап ұшып бара жатқан ұшақты көрсетті. Или қонып жатқан ұшақ, или ұшып бара жатқан ұшаққа жер бауырлап сондай көріністе. Содан кейін көрген көрініс төрт қабатты үйлер көп бір қалашық па, бөлек салынған, или бір қаласа жатқан ба, жаңағы төрт қабатты үйлердің үстінде ұшақ қонатын жаңағы орындар. Сосын көліктердің тұрғанын көрсетті сондай көріністе. Содан кейін көрсеткен көрініс мынау түрмені көрсетеді. Жаңа түрменің ішінде күзетші бір ақ адам отыр, есіктері ашық. Соны қарап отырса, ана әрбір адам қолында білезік бар екен. Қолына білезік таққан анау күзетші неге қарап отыр? Сол анау адамның ойын білезік арқылы ана компьютерге шығарып отырады екен. Сондай көрініс көрсетті. Иә, сондай бір не ойлап шығарам сондай не. Содан кейін көрсеткені жаз айы өзен танандай мынандай адамдармен тебетінде. Катапыран, иә, сондайлар көп жүр. Сосын жаңағы бір неде былай батқанын көрсетеді де, бірақ үстіндегі адам судың астына кетіп қалды. Соны әлден уақытта қарап тұрсам, су тап таза, жаңағы адамды көрсетеді, балық сияқты жүзіп жүр. Соны ойладым мен, сол өздері қалай жаттығу ма, сондай неме деп, сондай көріністер, осындай көріністер. Жақсы, алмастырыңыз. Біздің оқып жатқан зікіріміз Қытайға да жетеді екен да. Қытайға жеткен кезде Қытайдың өзіне жебе сияқты ол тиеді екен да. Оларға сондай жайсыз тиеді екен. Жебе сияқты атылған оқ сияқты ол тиеді екен да. Ау жақта мұсылмандарға өзіміздің қазақ бауырларымызға керісінше олар оянып, енді аруақтың жолына түсіп, аруақты мойындап сондай ұрып жатыр да. Одан кейін Оспан батыр бастаған күш бері қарай бет бұрып тұр да, қазақ еліне бет бұрып тұр. Сондай көрініс болды. Одан кейінгі зікірде, ақшам зікірінде Баян байбақсы ем жоғызды, өзінің ұшығымен, су мен ая аластады, одан кейін өзінің сыдырмақ сияқты бақсылардың, не деп айтады, оның аса таяқ емес ол. Бұрынғы шамандарда бақсылады сыдырмақ қаға. Болған, иә, үстінде киімі де өзінің сондай ерекше болды, қызылды, жасылды, жаңағы несе де сондай бір ерекше болды, сонысымен ем жоғызып кетті баршамызда. Одан кейінгі де домалағана келді ортаға, ол кісі орта қолсын деп бата берді. Одан кейін мына әйелдер қауымына, аналар қауымына, әжелерге көрініше отырған осында, сол кісілерге күміс табақ алып келді. Күміс табақ болғанда, күміс табақтың ішінде толған сіздерге сый сияпат деп күміс білезік, сондай әшекей бұйымдар да сондай толған. Одан кейін зерді не кесіңдер деп кетті апаларға, барлықтарыңыз бірдей зерлі кимешек кесіңдер деді. Артында несі бар, не болсам, жамылғы сияқты ғой, түгел жауып тұрады ғой, үлкен баяғы үлкен апаларымыз кейін кимешек, иә, сондай кесіңдер деп кетті. Сол осында қау болсын. Орғын апай, сізде өзіме ем жүрді, табанымнан бастап қызыл жақсы жүрді да. Басымнан қысып қайназырата белгісін берді.
Sarbayarda белгисин берди, оң колдон. Сондай эм жүрдү. Аа, кабыл болсун. Сага рахмат. Бисмиллахиррахманиррахим. Кантардын 27-си таңгы зикирдеги акпараттар менен көрүнүштөр. Бийик таудын башында күмүштөй жып-жылтыр болуп суу сарқырап агып жатыр. Ол сууга аспандан нур түшүп турду. Сол агып жаткан сарқырама суудун астыңгы жагында дога сыякты эки жагы да ашык тау болду. Одан тагы тау көрүндү. Ол жерде аюу апаны деди. Үлкөн үңгүр. Ол үңгүрдүн төбө жагында жолбарыстын аягынын изи болду. Одан тагы бийик тау көрүндү. Шыңгыс таудын төбесине Алланын берген нуру түстү деген көкөйгө үн салды. Каңтардын 25 күнү кеч акшам зыркырынан келген кабар жайлайбыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ресейдин туу менен тагы бир мамлекеттин туу тагылган кеме. Бир-бирине карама-карсы тез үлкен жылдамдык менен жүзүп келе жатыр экен. Алды сосын ойладым, эсиме түшүрө баштадым да, экинчиси кандай экен деп, кай мамлекеттик деп. Катерлешпесем, экөө де Ресейдики. Ресей экиге бөлүнөт ме, алды бир сол мемлекет Ресейдин ичиндеги бир нече мемлекет өздөрү энчисин алып бөлүнөт ме? Сондай акпарат келди, кайшылык болот. Сондай болатын тур бар. Сосын үлкен алтындан согулган өкүнүн мүсүн экен. Кызыл калың кымбат матадан кийими бар экен. Жанагы өкүнүн денесинде. Бирок ана өкү алтындан согулса да тири экен. Тарихи өзгеріс келе жатыр. Үлкен бір тарихи өзгеріс туындайын деп жатыр деген ақпарат келді деп түсіндім. Осындай ақпарат. Жақсы, әрине ол болады. Ол айналып күйінде қазаққа байланды. Қазақ өзгерсе әлем өзгереді. Ол соны енді дәлденеді. Қазақ өзгереді. Біз құдайшылы болып, қазақ халқы Алладан сұрайтын болса, Алла тағала Қазақ халқына бере барлық нығметін жайып, сол кезде әлемде де өзгеріс болады. А, Құдайдан сұраса береді екен ғой деп, қазаққа ұқсайды деп. А, Қанипа. Қытайдағы 5 айғылы тау ма, 4 айғылы тау бар еді. Содағы Қызыстың несі, үндесі, кепшек сияқты не бар? Қыздардың атын қойған. Айтып, айғылы тау бар, соны ұмыттым. 4-еу ма, 5-еу ма сондай таулар бар. Сон бір тауды көрсетті. Жап-жасыл тау екен. Со таудың басындағы ағаштар, одан кейін шөптер өздігінен көшіп жатыр екен. Ана жерден, таудың басынан, таудың етегіне қарай басқа жаққа көшіп жатыр екен. Сол жердің құты қашты деген сияқты мағынада келді, содан көшіп жатыр екен. Сосын ана Қытайдың астанасы Пекиннің деп деке бола ма, сол құты қашады сол жердің деп солай келді. Одан кейін ана Қытайларда жеңіл чиуң деп қояды, андай сайыс өнер болар ғой, андай бір сол соған андай бір қара күш па, жын қуаты енген бар, еніп күшейіп жатқан ба, соны көрсетіп жатыр. Бұлар сайысқа сол құмарлық артады, сайыс бір бірімен сондай болады ғой, енді ол қара қуат енген кезде шауып болады бір бірімен. Ал кеш жарық бүгін 11.47.74 сандарын көрсетті. Сосын ғылым жобалары келер деп салды. Енді сосын сандар сөйлететін төртеу олар деп кетті. Сонда үн келді. Сосын болады. Ер азамат шығады ошамасы. Иә, солай, сондай сандар сөйлететін төртеу болар деді. Сосын бір көрініс болды. Енді ол адамдарына бір-бірінің иығына шығып тұр. Өте биік. Өте биікте тұр. Ана мешіттің төбесіндегі неге дейін көрсетіп тұр да, сосын әрмен қарай ұшып кетіп жатыр жоғары қарай. Сондай бір көрініс болды. Сондай болды. Сонда бір белгілі шараға қалып. Қаңтардың 26 күні кешкі ақшам зікірінен келген хабар жайлаймыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Даурық па сөздің дүмпуінен халық шаршап, жалған мен шынды ажыратуға келеді. Сосын мынандай бір қысқа көрініс болды. Жылқы малын көрсетті. Бүйірі мен жамбастысы қара сырдақ болып тұр екен.
қазақ мінезден ажырағандарда ет пен тері арасына дақ түсіп әбігерге түсер деген ақпарат келді. Сосын тізеден қыспақ түседі, арыстан баба белгісін алмағандарға ескерту түсіп жатыр. Бетке өкпелеп тонын өртейтіндер шығады. Ақылмен басқарса Құдайдың жәрдемі түспек деп. Бұны түсінген мына ел биліктегілерге қарата айтылған ескерту. Сосын судың астында су шығып жатқандай домалақ-домалақ болып жер ойылып сулар шығып атыр екен. Жаңа су бұлақ көздері пайда болады деп түсіндім. Бірақ соған байланысты дертті халықта көбейеді. Сөзі ісі дұрыс болмай тілдері шүлдірлегендер қиналады әсіресе. Осындай ақпарат келді. Мына қазір бұл айналып келгенде ол осындай жағдай болып жатқан бір ішімнің бір кереметтігінен соның халық оянып жатқанда сол халық бір өзінен өзі бір ақылдау жатқан жоқ. Ақ Құдай үйретті ақылды. Ол қандай Алла Тағала міне қазір табиғатпенен. Табиғатпен біз мысалы тек қана тамақ емес, Құдайдың қиса пайғамбар адамдар Құдайдың сөзімен де қоректенеді деген. Ал Құдайдың сөзімен қалай қоректенеді? Ол ағаштан, таудан, желден, осы қазір жұрған ауамыздың бәрі онда Алланың тілі, үнсіз тіл деген абай атамыздың Алланың тілі бар деп біз соны қоректенеміз. Алланың сөзі таусылмайды дегенде, ол сөз қалай келіп отыр? Бірақ соларды біз енді түсінбейміз. Кейбіреулерге ол түс көреді, кейбіреулерге бір сондай қуат болады. Ана сөз арқылы өткен әлем сөзден жаралған. Адам қазір бұны біздің айтқан түсініп отқан жоқ. Бірақ сол ана дұрыс сөздерді мына табиғат тазарған сайын ауаменен, тамақпенен солай ала беру керек. Мінеке сонда балаға таза тамақ беріп, тазаның өсірің мәні бар. Сонда бала өзі сонан, ана соның ішіндегі таза сөзді қорыта біледі. Бар нәрсенің ішінде үн бар. Сонымен қазір қазақ халқын Құдай оятып жатыр. Кеш жарық маған бір көрініс болды. Жер ана мен қары тал екеуі ұсталастырып тұр екен. Сондағы сөз буынсыз жерге пышақ сұқпа деген сөзге. Сосын маған орысша лунный календарь 27 деген келді. Сосын Марион апаның қызыл еті айтады, қызыл еті тазарып жатыр деп солай түсті. Қазақтың батырлары неге көп батырлар ақталып сондай бостандыққа жарыққа шығып жатқанын көрдім. Жақсы. Сосын ұсталарға аруақ енетін бол, еніп жатады деді ұсталардың бәрі. Thank you.